Ал, құрметті ағайындар, кішігірім ойын болсын енді. Ортамызға енді әйел кісілерді шығардым, ер кісілерді шығардым. Ерлан аға, қарамаңыз, артқа қарамаймыз. 30 жыл бірге тұрып жатқан ағадан бастап, мына 2 жылға дейін осы жерде тұрған жас семьяларымыз бар. Қазір кімнің әйелі? Сіз басып тұрсаңыз, көйлекті прокат қалғанбыз, баспаңызшы. Жаным деп айтады, сол еркек артқа қарау керек қой, в общем. Әңгіменің ашығы, оп-оңай ойын. Кім өзінің әйелін дауысын бірден таниды, соны табу керекпіз. Дайынсыздар ғой, иә? Көмектеспейміз, жігіт жолдас, абайшикке көмектеспе, иә? Деп болмайды, Айдан айтып жатыр деп. Тыныш отырамыз. Қыз жолдас, сен де тыныш отыр. Ал, кеттік, бастаймыз. Жаным дейсіз. Жаным. Кәс, кәс, кәс. Басынан, басынан, басынан. Жаным. Мәссаған. Нұржан аға, резко қарадыңыз ғой сіз. Ары қараңыз, ары қараңыз. Басынан, басынан. О, қуанып кетті анау шатаспағанына. Сәл тыныш, сәл тыныш сақтайық. Жаным. Ей, Аян, не қарап тұрсың? Ары қараса, Аян. Аян, қарама, қарама, Аян, қарама. Жаным. Шапалақ ұрайықшы, Серік аға сразу. Мә, Ерлан аға, ары қараңыз, ары қараңыз, ары қараңыздар. Ары қараңыздар, қарамаңыздар. Жоқ, сол жерде тұра беріңіз, келмеңіздер. Жаным. Ей, Аян! Ары қара, ары қара, әлі емес, әлі емес. Аян, ары қара. Аян, үйленгенің 2 жыл көрініп тұр. Абайчик, ары қарашы. Жаным. Сіздің күйеуіңіз вообще шатаспайды екен, иә? Болды, болды, Серік аға, қарамаңыздар. Жаным. Ей, Ерлан аға, сізге не жоқ? Нұржан аға, ары қараңыз, кәс, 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 кәс. Жаным. Шапалақ ұрайықшы Аянға. Мә, молодец, Аян, күшті. Сәл тыныш сақтаймыз, ары қараңыздар. Жаным. Ары қараңыз, ары қараңыз, ары қараңыз, ары қараңыз, Ерлан аға, ары қараңыз. Жаным. Жаным. Ей, Аян! Аян қарап отқаншы. Аян барлық жанымға қарап шықты ғой. Кәс, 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 сәл тыныш сақтаймыз. Жаным. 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 Ей, Ерлан аға! Ерлан аға! Ары қарасаңызшы. Нұржан аға, сіз вообще шатаспайды екенсіз, иә? Все, ары қараңыз. Туда смотрите, пожалуйста. Нұржан, туда. Нұржан, ары қарашы. Жаным. Жаным. Жаным! Жаным. Мә, шапалақ, не деген керемет. Наконец-то қарады. Жаным. Молодец. Болды, Серік аға, қол көтермей ақ қойыңыз, ештеңе кетпейді. Ары қараңыз. Қол көтерген қалай кетті? Жаным. Аян! Бастан, бастан, Абай, ары қарашы. Что-то бір өзің қарашы, тез-тез. Жаным. Ей, көмектеспейміз. Ары қараңыздар. Жаным. Ой, күшті, ары қараңыз болды. Бір көрейік болды сонымен. Жаным. Шапалақ ұрайықшы, Абай, келіңіздер ортаға, болды. Қошеметтеріңіз ағаларымызға, бауырларымызға. Келіңіздер, келіңіздер.